Биылғы жылы Қазақстан Республикасы мәслихатының құрылғанына 20 жыл толды. Айта кетсек, мәслихат жиналысы депутаттарының бірінші сайлауы 1994 жылдың 7 наурызында тұсауын кескен еді. Мәслихат тиісті әкімшілік аумақтық бөлініс қарамағындағы аймақтың жай-күйіне жауапты жергілікті өкілдік орган. Ол сол аймақ халқының қалауын ықтиярын білдіреді және жалпы мемлекеттік мүддені ескере отырып қабылданған шешімдерді жүзеге асыру шараларын белгілейді. Әрі атқарылу жұмыс барысын бақылайды. Осыған орай Кентау қаласы мәслихаттарының құрылғанына 20 жыл толуына байланысты мерекелік шара өтті. Алғы сөзі қала әкімі Әбдібақыт Мақұлбаев халық пен биліктің арасына алтын көпір салушы мәслихаттардың мерекелерімен құттықтады. Елбасымыз үлкен жиында бәрін осы елдің жеткен жетістіктерін атап өтті. Шын мәнінде қазір біздің еліміз Қазақстан әлемге танымал, әлемге танымды және де әлемдік деңгейдегі көптеген іс-шараларды өзінің астанасында өткізіп жүрген мықты экономикалық әлеуетті мемлекетке айналды. Сол 23 жылда мемлекеттің сондай дәрежеде айналуына елбасының саралы саясатының арқасы. Екіншіде мынау жергілікті Жиынға Кентауды 2000 жылдар басқарған әкім, қазір Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Болат Жылқышиев қонақта болды. Сонымен қатар сол жылдан бері қарай болған қала әкімдері де өз орындарын тапты. Қала басшысы Әбдібақыт Ләбайұлы келген қонақтарға мәслихаттың 20 жылдық төсбелгілерін тағып алғыс хаттармен марапаттады. Қуаныштымыз. Енді Кентау маған өте ыстық жер. Жас кезімізде жұмыс істедік, қиын кезде істедік. Бірақ сол кездегі уақыттарды еске алатын болсақ, бір жақсы көңіліміз көтереді. Қиын болса да бір жақсы күш салып, жақсы мына кезінде жақсы адамдармен бірге істеп, мына көп қиыншылықтан бірге өттік. Рахмет барлықтарыңыз, мерекелеріңіз құтты болсын. Мына кентаулықтарды мен өткен егеменді алған тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Ол біздің ең басты мерекеміз. Мына келе жатқан 2015 жыл жаңа жылмен құттықтаймын. Елбасымыз айтып кетті, 2015 жылы көп бізде үлкен қазаққа маңызы бар мейрамдар өтеді. Мынау қазақ мемлекеттігінің 550 жылдығы өтейін деп жатыр. Мынау ассамблеяның 20 жылдығы өтейін деп жатыр. Конституциямыздың 20 жылдығы болайын деп жатыр. 2015 жылы осы кентаулықтарға осы мерекелермен бірге көп қуаныш әкелсін. Қала алға баса берсін. Рахмет. Мемлекеттің ұзақ мерзімді бағдарламасын жүзеге асырудың құрамдас бөлігі өкілетті орган қызметтерінің нәтижесін арттыру болып саналады. Шаһарда 20 жылдың ішінде мәслихат мандатын алып сайланған депутат саны 30-дан асқан. Қазіргі таңда өлкеде 14 мәслихат бар. Олар халық атынан мемлекеттік маңызды шешімдер қабылдау ісіне қатысады. Аймақтың өркендеп экономиканың нығаюына, тұрғындардың әлеуметтік жағдайының өсіп дамуына сайланған әр депутаттың қолтаңбасы бар. Алдағы уақытта да халық қалаларының атқарар жұмысы мол, дейді қалалық мәслихат хатшысы. Аталмыш 14 халық қалаулысына мәслихаттың 20 жылдық төсбелгісін табыстап құрмет көрсетілді. Мәслихаттың 20 жылдығы құтты болсын. Депутаттарды шын жүректен құттықтап, отбасыларына амандық, елімізге тыныштық, елбасымызға амандық, әр уақытта биіктен көріне берейік. Кентауымыз гүлдейіп көргені берсін. Кентау қаласы жылдан жылғы ажары ашылып келеді. Жаңа нысандар бой көтеріп, халық игілігіне берілді. Көше жолдары, абаттандыру жұмыстары, жылу мәселесі тағысындағы жайттардың барлығы өз орнына орнықты. Онда осы мәслихаттың да қосқан үлестері мол. Алда әлі атқарар жұмыстар шаш етек. Елбасының салиқалы саясатын жүзеге асыруда талай істер атқарылмақ, дейді қалалық мәслихат хатшысы. Жанна Әлімбаева, Әубәкір Нарбайұлы, Тұран, Түркістан. Жастарды адамгершілік рухани тәртіпке тәрбиелеу, болашағына жол сілтеу бүгінгі қажетті кезек күттірмес мәселе. Рухани адамгершілікке тәрбиелеу тек біліммен шектелмейді. Баланың сезіміне әсер ету арқылы оның ішкі жан дүниесінің ояту нәтижесінде оның рухани адамгершілік қасиеті қалыптасады. Осындай бағытта жүргізілген шарада білімге жастарға ой тастап, аға буындар олардың ішкі ойларына үңілді. Түрлі тақырыпта, яғни қоғамда белең алып тұрған құқық бұзушылық, салт-дәстүрдің жойылып бара жатқаны
жатқанына тағысын тағы. Осындай бағытта ой пікірлер алмасты. Күнкенті Көпсалы колледжінің кітапханасында біз кім біз деген тақырыпта, еркін тақырыпта жастармен кездесу ұйымдастырылды. Сонымен қатар, қазіргі таңда біз жастарымыз шындықты айта білем екен. Сонымен қатар, қазіргі таңда қоғамымызда жастарымыз, өзге дінге кіріп атқан жастарымыз көп, ұлт салт-дәстүрімізді білеміз бе деген тақырыпта үлкен іс-шара ұйымдастырылды. Әрине, бұның берері мол жастарға, себебі жастарымыз қазіргі таңда еркін сөйлей алмайды. Тек қана бағыт-бағдардың арқасында сөйлей алады. Сонымен қатар осындай салт-дәстүрлеріміз ұмытылып баратыр. Сол салт-дәстүрімізді білмегендіктен біз алға қарай ұмытылу мүмкін емес. Сондықтан қазір еркін тақырыпта Мұхан ағайымыз жалпы қала, Кентау қаласы көлемінде жастар мәселесі, сонымен қатар мынау құқық бұзушылықтың белең алып атқандығы, нашақорлықтың өзге дінге кіріп атқандығы жастар жайлы өте жақсы айтып өтілді. Қаншама қандасымыз өзге діннің жетегінде кетіп жақындарын зажылатуда, тіпті қоғамға қауіп төндіруде десек те болады. Осындай ағымдарға адасқандардың көбісі қаракөз қыздар мен жас буындар. Елбасымыз еліміздің дамуы жастардың қолында деп үміт артады. Тіпті өз ана тіліне сөйлей алмайтын қазақтарымыз қаншама. Сонымен қатар салт-дәстүріміздің қадірі кетіп те барады. Біз қазақ екендігімізді көрсету үшін алдыменен тілімізді, дінімізді, әдет-ғұрпымызды көзіміздің қарашығындай сақтауымыз қажет. Оны өскелең жастың санасына сіңдіру баршаның міндеті болу керек. Ұлттық құндылықтарымыз туралы осы тақырып қозғалды. Біз ұлттық құндылықтарымыздан мысалы нені ұмытып бара жатырмыз, нені жоғары қойып жатырмыз, қай елден нені үйреніп жатырмыз, қай елден нені жиреніп жатырмыз дегендей. Мысалы қазір бізде қазақтар ұлттық құндылығын ұмытып бара жатырмыз. Сол туралы бізге Мұхан ағай өзінің ойын пікірлерін білдіріп жатты. Біреулер келісіп жатты, біреулер жоқ, мүлдем олай емес деп жатты. Негізінен Мұхан ағайдың айтқаны бізге өте дұрыс. Мен онымен толықтай келісемін және оны қолдаймын. Қазақи ұлттық құндылығымызды сақтап қалудың бірден бір жолы бала бақшадағы бүлдіршіндерден бастап алу қажет. Сондай ақ үйдегі ата-ананың атқарар рөлі орасан. Қазақ балалар еш уақытта бір-біріне қарсы шығып жаға ұстаспаған. Ал қазіргі жастарымыз жаға ұстамақ түгілі бір-біріне қару тағып қоғамға қауіп төндіруде. Аталмыш жиынды ұйымдастырған халық қалаулысы шаһардағы барлық білім ошақтарына осындай тақырыптар аясында өткізуді жоспарға енгізуде. Ештен кеш жақсы. Қазақ қашанда өзінің қазақилық бет әлпетінен айрылмау қажет. Жан Әлімбаева, Әбәкір Нарбайұлы, Тұран, Түркістан. Бауыржан Момышұлы екі дүниежүзілік соғыстың даңқты жауынгері, халық қаһарманы, қазақтың көрнекті жазушысы. Ол 1910 жылы Жамбыл облысының Жуалы ауданындағы Көлбастау мекенінде дүниеге келген. Бауыржан 7 жылдық мектепті бітіргеннен кейін біраз уақыт мұғалімдік қызмет атқарған. Содан әскери борышын өтеуге әскерге аттанады. Кейін соғысқа шақырылып жаумен айқасады. Әскери ғалымдардың айтуынша, соғыс тарихында болмаған тактикалық жаңалықтарды жасаған Бауыржан Момышұлы жетік стратег, асқан тактик болумен қоса сұңғыла психологта болған жан. Осындай ғұлама өмірге қайта келмес батырдың есімі берілген мектеп батыр жайында естелік кеш өткізді. Бұл іс-шара Бауыржан Момышұлының 24 желтоқсан туған күнінің қарсаңында ұйымдастырылып отыр. Бауыржан атамыздың ұмыты өткен тарихты болашақ үшін қауіпті деген сөзі бар. Сол сөзін негізге ала отырып, бұрынғы осы мектепте жұмыс істеп, төр төгіп, талай шәкірттерді тәрбиелеуде еңбегін аямаған ардагер ұстаздарымыздың бәрін шақырып, бұрынғы мектеп басшыларын шақырып, осы қазіргі жастарға үлгі өнеге ретінде үлкен іс-шара ұйымдастырылып отыр. Бұл іс-шараның негізгі мақсаты мынау елбасымыз айтқандай 21 ғасыр білім ғасыры, мәңгілік ел болу мақсатында бұрынғы өткен үлкен ардагер ұстаздарымыздың жүрген жолы мен қазіргі жастардың арасындағы байланысты өрбіту, сол арқылы келешек ұрпаққа үлкен адамгершілік рухани тәрбие беру мақсатында ұйымдастырылуда. Жиынға аталмыш оқу орнының ардагер ұстаздары, қаланың зиялы қауымы, мектеп ұстаздары мен оқушылар қатысты. Аға буындар ардагер ұстаздар қазақтың қаһарман, патриот батыры жайында біршама әңгімелермен бөлісті. Кейінгі ұрпаққа өсиет сөздерін жеткізді. Батыр жайында өткен жиында мектеп оқушылары әсем әуендер шырқап, мың бұралған билермен келген қонақтарды тәнті етті. Мектебімізде
ашық есіктер күні ұмытты өткен тарихты болашақ үшін қауіпті атты. Кездесуге келген мектепке үлкен үлесін қосқан ұстаздар келіп жатыр. Бұл біз үшін үлкен мақтаныш. Бауыржан атамыздың мектебінде оқып жүргенімізге. Бауыржан атамыз өте даңқты, ержүрек батыр болғандықтан біздің мектебімізге сондай кісінің аты берілгеніне біз өте қуаныштымыз. Білім ошағында батырға арнап ашылған музей бар. Онда сол кездегі соғыстан қалған заттар мен киім-кешектер қойылған. Оны қала оқушылары келіп мағлұматтар алып тұрады, деді мектеп басшысы. Бауыржан Момышұлының қатардағы жауынгерлер жайлы айтқан небір қасиетті сөздері халқымыздың мәңгі есінде. Қарумен қатар қаламды бірге алып, көргенін қағазға түсіріп жазғандары өскелең ұрпақ үшін баға жетпес тарих болып қалды. Даңқты қолбасшысы солдаттың мінез құлығын, парасатын, елі үшін шыбын жанын қиятын ерлігін керемет білген. Соның арқасында оларды ерлік жеңістерге бастап жігерлендіріп отырған. Жан Әлімбаева, Әбәкен Арбайұлы, Тұран, Түркістан.